Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өскелең ұрпаққа жол ашу үшін барлық жағдай жасау қажеттігін айта келе жаңа кірген барыс жылын балалар жылы деп жариялады. Осыған орай өскемендегі кітапханалардың бірінде арнайы шаралар ұйымдастырылып жатыр. Кітапхананың жас оқырмандары үшін қандай жобалар жол тартпақ, тілшіміз Динара ғалым баяндайды. Ел президенті өз сөзінде бұл жылы тек ұрандап қана қоймай, балалардың білім және денсаулық сақтау салаларында аса қорғалу керек екен баса айтқан еді. Қаладағы кітапханалардың бірінде балалар жылына орай көптеген шаралар әзірленуде. Олардың қатарында жас ұрпақтың зейінін ашу үшін жаңа технологияларды меңгеруге бағытталған үйірмелер де бар. Мәселен, шебер қолдар үйірмесінде балғындар әртүрлі жануарларды мультфильм кейіпкерлерін қолдан жасап, ағылшын тілі мен түрік тілін де үйрене алады. Ерекше білімді қажет ететін балалар дүйсенбі-сейсенбі күндер бізге келеді. Екі топқа бөлініп, бірінші топ ол балалар жаңа компьютермен, сенсорлы үстелдермен жұмыс жасай алады. Оларды жаңа мультистудиямен мультфильмдер түсіріп, анимация жасайды. Екінші топтың балалары кішкене ерекшеліктері кішкене нашарлау болғандықтан олармен тек қана біз сурет салу арқылы және құрастыру үстел-үсті ойындар арқылы жұмыстар жүргіземіз. Ал робототехника курстары сөйлейтін глобус және сенсорлы үстел таңсық әлемге саяхат жасауға шақырады. Кітапхана қызметкері Руслан Байбервтің айтуынша, комикс клубына балалар аса қызығушылықпен келеді. Я работаю здесь в детском отделе. Я хочу здесь. Мен мұнда балалар бөлімінде жұмыс істеймін. Қазір сіздерге комикс зонасын таныстыратын боламын. Қазір бізде әртүрлі тілдегі комикстер бар. Қазақстан авторларының комикстерімен қатар шетел авторларының да комикстері бар. Балалар жақсы көретін отандық автордың физика комиксі танымал. Ол бізде екі тілде, яғни қазақша және орысша тілде балалар назарына ұсынылады. Ол балаларды қарапайым тілде табиғаттағы құбылыстарды түсіндірумен баурап алды. Мысалы, неге су қатады, неге күн жылиды, немесе суытады. Қазір оқушылар кезекті қысқы демалыстарына шыққан жас оқырмандар кітапханаға әдеттегіден де көп келе бастады, дейді кітапхана қызметкерлері. Динара ғалым, Вадим Самойлов, Алтай ақпарат.